Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Summa amma ba'd. Esselamu aleyküm kurumette kadirli kurumindir. Allahu subhanahu ve ta'ala Kur'an-ı Kerim'de eytada huvel avvel vel ahir ve zahir vel batin. Allahu subhanahu ve ta'ala yen algaşkı bastalusuz. Allahu subhanahu wa taala yen axırğı ayaqtalusuz. Allahu subhanahu wa taala yen joğarı, odan joğarı heç nərsə yox. Allahu subhanahu wa taala yen jaqın, odan jaqın bizgə heç nərsə yox. Peyğəmbər Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şərifində aytdı: "Allahumma antel avvalu leysa qablaka şey ve ente ahiru leysa ba'daka şey ve ente zahiru leysa fawqaka şey ve ente batinu leysa dunaka şey." Rabbim sen en alğaşqısın, senin aldın hiç nərse yox. Sen en axırğısın, senin keyin hiç nərse yox. Sen körnəvsin, yani Allahu subhanahu wa taalanın qudreti, qudretin əsəri bizdin gözümüzə görünüb turadı. Sen kömessin, Rabbimizdin zatın bolumusuna bizdin közümüz, aklımız yetpiydi. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz aytadı: "La tudrikuhul absar ve huve yudrikul absara ve huve latiful habir." Allah talaga közler akıldar yetpiydi, Allah talaga közlerge akıldarga yetedi. Allah talaga bär närsene köredi, biledi, Allah talaga bär närsege habardar. Мен Рабимиздин улу сифаты, эң алгашкы болгон, эң акыркы болгон, ол көрнөө болгон, ол көмөс болгон Рабимиз сиздер менен биздерге көрнөө де, көмөс де көп деген нигматтарды берди. Көзүбүзгө көрө турган нигматтар өтө көп. Мына өзүбүздүн денебиз, бизди коршаган орто, аспан, жер, күн, ай, не нерсени көзүбүз менен көрсөк, кулагыбыз менен эстисек, мұрнымыз бен исім білсек, аузымыз бен дәмін білсек, қолымыз бенен қатты жұмсағын білсек, бұның барлығы Аллаху субхану ва тааланың сіздер мен біздерге берген бұл шексіз нығматы. Көрнеу болған Рабымыз бізге осынша нығматтарды бере тұра, көмес болған Рабымыз бізге көзге көрінбей тұрғанда көптеген нығматтарды берді. Өзіміздің жан дүниемізге қарасақ, ақылымыз, жанымыз, жанымыздегі болған жақсы сезімдер, әділеттік, сабырлық, шүкірлік, мейірімділік, адамгершілік бұның барлығы не көзге көрінбейді. Мына көзге көріне тұрған нығматты бұл дінімізде мүлік дейді. Ал көзге көрінбей тұрған нығматты бұны не дейді? Мәләкут дейді. Бүкіл мүлік те, мәләкут та Аллаху субхану ва тааланың құдіретінде. Құран-ы Кәрімде Раббіміз айтады: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Сондай бүкіл әкімшілік қолында болған Алла аса ұлы, әрі ол әр нәрсеге күші толық жетеді дейді. Міне, бүкіл мүлік, аспан, жер, аспандағы болған бүкіл мүлік барлығы Аллаху субхану ва тааланың құдірет қолында екен. Ал енді көзге көрінбей тұрған нәрселер бар. Адамның жаны, періштелер, жындар, және де бізге көзге көрінбей тұрған толқындар, жердің тартылу күші, электрон, магнит, бұның барлығы көзге көрінбейді. Ал бұлды мәләкут дейді, бұл мәләкут та Аллаху субхану ва тааланың қолында. Құран-ы Кәрімде Раббіміз айтады: "Фасубхана аллази биядихи мәләкуту кулли шайу ва илейхи туржаун." Барлық нәрсенің билігі қолында болған, әрі сендер соған қайтарыла тұрған Аллаху субхану ва таала бүкіл кемшіліктерден пәк дейді. Міне, құрметті көрермендер, бүкіл мүлік мәләкут Аллаху субхану ва тааланың ол құдіретінде екен. Адамның тәні көзге көрінеді. Бір-бірімізді көреміз. Енді адамның тәні көзге көрінгендіктен біздің тәніміз
көзге көріне тұрған нәрсеге мұқтаж. Біз көруге, мына өзіміздегі болған бес сезім, көру, есту, іс білу, дәм білу, қатты, жұмсақты білу. Біздің тәніміз осы нәрселерге не мұқтаж. Жеуге, ішуге, ұйықтауға осы нәрсеге біз не мұқтажбыз. Аллаху субханаху ва тааала мені өзінің құдіретіменен адам баласын сондай күрделі қып жаратты. Біздің тәніміз бар, және де біздің неміз бар, жанымыз бар. Аллах тағала о баста адам баласын жаратқан кезде мына топырақтан жаратты. Құран-ы Кәрімде бірнеше аяттар келеді. Аллаху субханаху ва тааала адам баласын топырақтан жаратты дейді. Кей аятта ылайдан дейді. Екінші бір аятта ашыған ылайдан жаратты дейді. Бұның тәпсірінде ғалымдарымыз айтады, адам баласы топырақ болды. Оның Аллах тағаланың алдында, періштелердің алдында қадірі болмады. Оны Аллах тағала ылайға айналдырды. Соңыра оны ашыған ылайға айналдырды. Кейін оны жабысқақ ылайға айналдырып, соңыра оны адамның бейнесіне келтіріп, оған рух үрлеген кезде адам баласы бір керемет бір жаратылысқа айналды. Құран-ы Кәрімде Рәбіміз айтады, وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونَ. Мұхаммед алейхиссалам сол уақытта есіңе ал. Аллаху субханаху ва тааала періштелерге бейнеленген қара балшықтың кеуіп сыңғырлағанынан адамды жаратамын деді. Оның жаратылысын тәмамдап, оған рухымнан үрлеген кезімде, жан салған сәтімде оған сәжде қылыңдар деді. Мені Аллаху субханаху ва тааала адам баласын осындай қып жаратты. Ол топырақ болды, оның қадірі болмады. Ол ылайға айналды, ол ашыған ылайға айналды, ол жабысқан ылайға айналды. Оның бейнесін толықтырып, оған жан үрлеген кезде адам баласы керемет бір жаратылысқа айналды. Естетін, көре тұрған, ойлана тұрған бір жаратылысқа айналды. Мені құрметті көрермендер, адам баласы сондықтан екі азыққа мұқтаж. Мына көзге көрінетініміз, тәніміз ішуге, жеуге, көзге көріне тұрған нәрсеге мұқтаж болса, ал жанымыз көзге көрінбейді, жанымыз көзге көрінбей тұрған нәрселерге мұқтаж. Адам баласы қашан өзінің тәнінің азығын берумен бірге оның жанының азығын берсе, онда ол толыққанды адам болады. Ол екі дүниеде бақытты болады. Адамның тән азығын қанша берумен бірге оған жан азығын бермесек, ол адамның жүрегі ешқашан орнықпайды. Жан азығының ең үлкені ол Аллаху субханаху ва тааланы еске алу. Құран-ы Кәрімде Рәбіміз айтады: "Әлләдина аману ва татмаинну кулубухум бизикриллах, Әлі бизикриллахи татмаиннул кулуб". Сондай иман келтіргендер Аллах тағаланы еске алуменен олардың жүректері орнығады. Біліңдер, Алланы еске алуменен адам баласының жүрегі орнығады дейді. Міне, Аллаху субханаху ва тааланы еске алуменен жүрегіміз орнығады екен. Адам болғандықтан міне бәріміз жан азығына мұқтаж екенбіз. Абай атамыз да бұны айтады. Ылай суға май бітпес қой өткенге, күлеміз қасқыр жалап дәп еткенге, сол қасқырша алақтап түк таппадым, көңілдің жайлауынан ел кеткен бе? Берген бе Тәңірім саған өзге туыс, қыласын жер жаһанды бірақ уыс, шарықтап шартарапты көңіл сорлы, таппаған бір тиянақ неткен қуыс. Күні түні ойымда бірақ Тәңірі, өзіне құмар қылған оның әмірі, халиққа мақлұқ ақылы жете алмайды, ойман білген нәрсенің бәрі дақыры. Өзгені ақыл ойға қондырады, біле алмай бір Тәңіріні болдырады. Талып ұйықтап көзіңді ашсың менен, талпынып тағы да ойлап зор қылады. Көңілге шек шүбхәлі ой алмаймын, сонда да оны ойламай қоя алмаймын. Ақылдың жетпегені арман емес, құмарсыз құр бүлгеуге тоя алмаймын. Мекен берген халық қылған ола мәкан, түп иесін көксемей бола мекен, және оған қайтпақсың, оны ойламай, өзге мақсат ақылға тола мекен дейді. Міне құрметті көрермендер, Абай атамыздың бұл өлеңіне қарайтын болсақ,
адамның жаны тән азығы менен ешқашан қанағат таппайды. Адамның жаныне жан азығы керек. Міне, кеудемізде жанымыз болғандықтан бұл дүниенің азықтарынан пайдаланып атырық, ішіп атырық, жеп атырық, киіп жатырық, үйленіп жатырық. Кеудемізде жанымыз болғандықтан тәніміздің азығын толығымен беріп атырық. Енді біз тәнімізбен де жанымыздың азығын беруіміз керек. Жанымыздың азығы бірінші Аллах Тағалаға иман келтіру, оның пайғамбарларына иман келтіру, Аллаһу субхану ва тааланың хақ жолында жүру. Ла илаха илля Мухаммаду расулулла. Алладан өзге табынатын, сиына тұрған ешбір илах жоқ. Мухаммад оның елшісі. Бұл деген сөзіміз бүкіл жамандықтың есігін жауып, бүкіл жақсылықтың есігін ашуымыз керек. Мына исламдағы 5 парызды біз орындауымыз керек. Бабаларымыз, ақындарымыз айтып өткендей, исламдағы 5 парыз жанған оттан құтқарар, хақ таразы құрғанда дейді. Біздің алған дәретіміз, оқыған намазымыз, тұтқан оразамыз, берген зекетіміз, барып келген қажылығымыз, адамдарға істеген жақсылығымыз, ата-анамызға қылған құрметіміз, туған-туысқанымызға қылған жанашырлығымыз, көршілердің хаққын беру, мынау көзімізді, құлағымызды, бүкіл денемізді жаман істерден тосып, жақсы істерге салғанымыз бұл біздің жанымыздың азығы болады екен. Тәніміздің де, жанымыздың да азығын толығымен берсек, сонда біз не екі дүниеде бақытты болады екенбіз. Құран-ы Кәрімде Раббіміз айтады, қалай дұға қылуымызды: «Раббана атина фид-дунья хасана ва фил-ахирати хасана ва қина азабан-нар». Раббым, маған дүние игілігін бер, ахирет игілігін бер, және де тозақ отынан асыра дейді. Және де пайғамбар Мұхаммед алейхиссалам хадиси шарифинде айтады: «Лайса хайрукум ман тарака дунья ли ахира ау ахиратуку ли дунья, бал хайрукум ман ахаза мин хазихи ва хазихи». Сендерден бір адамдар жақсы емес, дүние деп ахиретін тастап қойса, немесе ахирет деп дүниесін тастап қойса. Сендердің іштеріңдегі ең жақсы адам ол не? Екеуін бірге алып жүрген. Бұл дүниенің жұмысын істеуменен ахиреттің де біз жұмысын істеуіміз керек. Әрбіріміз ұйықтаған кезде шайтан бізге үш түйін түйеді екен, жолы болмасын деп. Біз таңертең тұрған кезде бісмилла деп Рәбіміздің есімін еске алғанымызда бірінші түйін шешіледі екен. Жақсылап дәрет алғанымызда екінші түйін шешіледі екен. Қыблаға қарап Аллаһу акбар деп құлақ қаққанымызда үшінші түйін шешіледі екен. Соман міне намазымызды оқып, дұғамызды оқып жұмысқа кіріссек, Аллаһу субхану ва тааала мені бізге жан азығында, тән азығында беріп, екі дүниеде де жүзімізді жарық қылады екен. Аллаһу субхану ва тааала бәрімізді екі дүниеде жарылқасын, екі дүниеде де жүзімізді жарық қылсын. Аллаһ тааалаға құлшылық қылып, Рәбіміз айтқандай, пайғамбар алейхиссалам көрсеткендей өмір сүруімізді Аллаһ тааала бәрімізге нәсіп етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.